Жұма күні Петропавлдағы Ситимол сауда үйінде жастарға арналған бос жұмыс орындарының кезекті жәрменкесі өтті. Мұнда екі қолға бір күрек іздеп жүрген азаматтарға 10-нан аса кәсіпорын жұмыс ұсынды. Жалпы жыл басынан солтүстік қазақстандық 2000-ға тарта қыз жігіт еңбекпен қамтылған. Әлі жұмысы жүргендері 1500-ге жуықтайды. Ұйымдастырушылардың айтуынша, қазіргі таңда мамандарға әсіресе қызмет көрсету саласында сұраныс басым көрінеді. Сондай-ақ бұл күні шара аясында балаларға арналып шеберлер қаласат көрме ұсынылды. Мұнда өскелең ұрпақ, дәрігер, құтқарушы, аспаз, флорист сынды 10-ға жуық маманның кейпін ене алды. Яғни кәсібелері жас ұл-қыздарға күнделікті жұмыс барысында қолданатын құрал-жабдықтарын көрсетіп, өз істерінің қыр-сырын баяндап берді. Бұл көрме жастарды, оның ішінде оқушыларды кәсіби бейімдеуге бағытталған. Мысалы, аспаздардың тамақтарын қалай істеу керек екенін, шаштараздардың қалай олардың шаш үлгілерін істейтінін көру арқылы өздеріне мамандықтарын таңдай алады.